Жаңа қабылданған әліпби бойынша енді Кирилл қарпіндегі 10 әріп келмеске кетті. Ал қазақтың төл дыбыстары шекесіне ноқат қою арқылы ерекшеленеді. Мемлекет басшысы жарты жылға созылған талқылауға нүкте қойып, жазудың жаңа жобасын бекітіп берді. Елордада осындай жаңалық жария етіліп жатқанда, Жетісу жеріндегі ақпараттық түсіндіру науқаны қыза түсті. Облыстық тіл басқармасы жанынан құрылған комиссия бұл жолы Ұйғыр мен Панфилов аудандарын аралап қайтты. Латын әліпбиіне көшу мәселесіне Қарадала жұрты бейжай қарап жатқан жоқ. Мамандардан сұрап білгісі келетін сан сауалдары бар. Мәселен, жұмыс тобы Кіші Дихан ауылының тұрғындарымен кездескенде ұстаздар қауымынан көп сұрақ түсті. Дені қаріп ауысқаннан соңғы білім жүйесіне қатысты. Әрбірін білім басқармасының өкілі мұқият тыңдап, толыққанды жауабын беріп отырды. Ал оқушылар тіл маманын сұрақтың астына алды. Ұсынылған екі графиканың ерекшелігін жеке-жеке түсіндіріп беруін сұрап, шағын дәріс жүргізуді өтінді. Графика ағылшын тілінікі емес, ағылшын тілінің өзі латын әліпбиіне негізделген. Ағылшын тілінде бұны Z дейді, бұны Q дейді. Ал біздің әліпбиімізде ол Z болады, мына Q болады. Шонжыдағы бас қосуда еркін форматта өтті. Алдымен мамандар әліпби ауыстырудың маңызы жөнінде жан-жақты мағлұмат берді. Сосын жұрттың пікіріне құлақ тұрды. Қазақ хатын латыншаға ауыстыру болашақ ұрпақ үшін керек дүние екенін бәрі түсініп отыр. Ал әліпбидің президент бекіткен нұсқасы көбінің көңілінен шыққан. Бұрынғы латын қарпіне қарағанда өзгерістер бар екенін байқадым. Жаңағы кішірейту белгісі, мысалы А-ның төбесіне жаңағы өтір белгісін қою, ақырында бейімделеді ғой оқушылар. Өзіміз төл сөздеріміз бұрынғы қалпына келетін сияқты. Жаркенттегі жүздесуде қатысушылардың естерінде біразға дейін қалары сөзсіз. Себебі латынша жазудың пайдасы мен маңызын түсіндіріп бергендердің қатарында танымал журналист Әміре Әрім болды. Жұмыс тобының мүшесі әскерде жүргенде анасынан латынша жазумен жазылған хат алыпты. Сөйтсе, үй шаруасындағы әйел баласымен тілдесу үшін айналасы 2 ай ішінде латын қарпін үйреніп алып, ұлын қуантқан. Осындай оқиғаларды мысалға келтірген Әміре Әрім тіл реформасына әр адам жауапкершілікпен қарау керек дейді. Алфавитті жаттап алу, сөздікті ұғынып алу, ережені түйсіну, ол онша қиынға соқпайды. Бірақ осыны, мынау менің ұлтыма керек қой, мынау менің балама, келешегіме, мәңгілік елге керек қой деп, осы ұғымды жүрегінің түбіне түсіріп сезінгенде ғана біз латын қарпіне көшуіміз де тез болады, әрі оның жемісі де тезірек болады. Латын қарпіне көшу арқылы бас артық әріптерден арыламыз. Ақпараттық технологияларды еркін меңгеруге жол ашылады. Түркі тілдес халықтармен байланыс күшейеді. Жазу өзгерткеннен соңғы бізді қуантатын тұстарды айта берсең көп, бірақ оны жұмыс тобының мүшелері әрбір ауылдағы кездесуде халыққа ерінбей айтып берді. Мына кісілердің түсіндіріп кеткен өте жақсы болды. Мысалы, мен өзім кейбір жаңалықтан еститін жерім бар, асығып жүресімей қалатын жерім бар. Мысалы, ойлайтын документация жағы қалай болады, кадрларды қайта дайындай ма, біз қайтадан латын алфавитін оқимыз ба деген мысалы. Көкемізде көп сұрақтар болды. Сол сұрақтарымызға жауап алдық. Ақпараттық түсіндіру тобы Ұйғыр мен Жаркент өңіріндегі 8 ауылда кездесу өткізді. Болашақта Балқаш, Қаратал, Ескелді, Көксу, Іле, Алакөл аудандарына баруды жоспарлап отыр. Мұхит Тоқтасын, Арнай Нұғманов, Жетісу арнасы.